Армысыздар, ұстаздар қауымы. Мен Асанова Аманай Жангелді қызы, Ақтау қаласы, Фариза Оңғарсынова атындағы нөмірі 29-шы жалпы білім беретін мектептің физика пәні мұғалімімін. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Мұғалім әдісті көп білуге тырысу керек деген сөзін негізге ала отырып, бүгінгі педагогикалық идеяны тақырыбын физика пәнінен өткен тақырыптардың формулаларын қайталау. Идеяның мақсаты физиканы адам өмірімен байланыстыра отырып, формулаларды еркін түрде жаттату. Осы әдіс арқылы балаларға формуланы жеңіл жаттатқыза аламыз. Осы әдіспен танысайық. Балалар, бүгін бізге хат келді. Хатта былай делінген. Менің атым физика, мен өте зерек алғыр баламын. Үйде ата-анамды, мектепте ұстаздарымды сыйлаймын. Біріміздің білмегенімізді біріміз үйретейік. Қане бір-бірімізге жетілдірекші балалар дейді. Көмектесеміз бе физика балаға? Әмин. Жақсы. Бір күндік режимдегі өз өмірімді баян етейін. Сендер формуласын табыңдар. Мен таңертең ерте тұрамын. Неліктен? Жер күнді айналады. Жақсы. Жаттығу жасаймын, иілемін, отырып тұрамын. Ненің әсерінен? Деформация. Жақсы. Гір көтеремін. Ненің әсерінен? Я, жинаған алған ұпайларыңды алдыңызға алып алыңыз. Гір көтеремін. Ненің әсерінен? Я, ненің формуласы ол? Тартылыс. Ауырлық. Жақсы. Ауырлық күшінің формуласы. Шай қайнатып дейді. Шай қайнатып. Ненің формуласы? Я, температура жылу мөлшерінің формуласынан алынып тұр. Үрлеп суытып. Үрлеп суытып. Жақсы. Тез-тез ішіп, жылдам сабаққа бардым дейді. Жылдамдықтың формуласы. Жылдамдықтың формуласы, я. Бірінші сабақ қазақ әдебиеті. Апайымыз халық ауыз әдебиетінен мақал үйретті. Бір құмалақ бір қарын майды шіртеді. Бір құмалақ. Диффузия. Жақсы. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді. Үйкетсікшінің формуласы. Жақсы. Досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды. Білікті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Күштің формуласы. Күштің формуласы. Жақсы. Қоңырау соғылды, ненің әсерінен? Дыбыс толқындарының тербелісінен. Жақсы. Далаға жүгіріп шыққанымда алдымнан ірі денелі адам шықты. Соқтығысып қалған мен, кейін шегініп барып, отырып қалдым. Неге? Массалардың қатынасының формуласы. Иә, масса мен жылдамдықтардың қатынасының формуласы. Әттең салмағымның аз болғанай. Ол емес. Салмағымның аз болғанай. Салмақ. Салмақтың формуласы. Дұрыс, салмақтың формуласы. Екінші сабақ дене шынықтыру болды. Жүгірдік, массы әртүрлі гир көтердік. Массы әртүрлі гир көтердік. Ненің формуласы? Массының формуласы. Жақсы. Серпе арқылы күш жинадық. Серпінділік күші. Иә. Секіргенде қандай энергия шығындалады? Секіргенде қандай энергия шығындалады? Энергия потенциалды. Дұрыс. Ал неге ол? Себебі? Себебі аш биіктік. Қатысып тұр формулаға, иә? Сабақты бітіріп үйге бет алдым. Қарным аш, неге? Кинетикалық энергия. Бала көп қозғалғандықтан көп энергия шығындалды. Иә, кинетикалық энергияның формуласы. Тамақтың қақпағын ашып жатып ой келді. Неге ұстағышты ортасына, ал есікке тұтқаны шетіне салады екен? Есіктің тұтқасын шетіне қою себебі ұзындықтан ұтыламыз, күштен ұтамыз. Тапқан формулаң дұрыс. Күз мезгілі, далаға бір мезгіл ойнауға шығып, жапырақтардың жерге түсіп жатқанын көрдім. Бүкіл әлемді тартылыс күші. Жақсы. Адамдар жүннен тоқылған киім киіп бастады. Неге? Себебі жүн жылы өткізбейді. Жақсы. Күн суытқан соң үйге кіріп, отқа ағаш салдым дейді. Отқа ағаш салдым. Иә, ол ненің формуласы? Жану жылу формуласы. Жақсы, жану жылының формуласының әсерінен. Кеш батты, жарықты жақтым. Қосқышты басқанымда жарық жанды. Ай тоқ күші, у кернеу, сосын р кедергі. Дұрыс, тоқ күшінің формуласы.
Жақсы. Сабағымды оқыдым. Көздің көруінің әсерінен. Оптика. Дұрыс. Сабаққа дайындалып болғасын киім жууға кірістім. Кірді суға салдым. Судың қысымы төменгі жағында көп болады. Судың қысымы төменгі жағында көп болады. Я, Ағнұр айта ғой, ол ненің формуласы? Қысым. Сұйықтардағы қысымның формуласы, я, биіктікке байланысты. Суға салған кірім де ұнтағым да төмен бата берді. Тек қалтамдағы ағаш түс шықығыш су бетіне шықты. Неге? Архимед күші. Дұрыс. Киімді кептіріп үтік бастым. Қуатын аз қылып жұқа киімді, қуатын күшейтіп қалың киімді үтіктедім. Ненің? Қуаттың формасы. Дұрыс. Кеште барлығымыз тамақтанып, теледидардан жаңалық тыңдап ұйқыға кеттік. Данышпан балалар, тапқандарыңа рахмет. Немесе осы сұрақтарды электронды нұсқасында балаларға ойнатуға болады. Педагогикалық идея ретінде алынған осы әдісті кез келген тараудың аяғында сөйлемдерін өзгертіп қолдана беруге болады. Сіздермен болған мен Аманай Асанова. Әр бала шамшырақ, біздер жарқыратып жаға білейік.